tarafta dördünde de bir gözden joğun. Sonun işi işi bolsa dördün işi kepti. Onda bir göz joğun, süyçe arasından biri toz söyleyip atırdı, süyçe bidetti. Koy jigitler ne deyimiz? Tört gözümüz tügüldöndü bir ak koyuk iş deyip aytat deyip sanca. Sol ziyakta mına. Sol ziyakta al al degenge ala bermeñizler. Adam özü işken sayın ireği kaşa beredi koy. Ötkende bizim avulda bir kökömiz toydan işip kep mal qurağa kirip koylarga aytat deydi koy. Jem jeytindirin koldarın kötürindir deyip jeñ. Sol ziyakta bolmasın. Bir gün bir ağamız balizağa vardı. Balizağa aytat deydi, doktor doktor, osı men keyin kezde bawırım awurama, belim awurama, töp mazam joq. Yen kiyip jüramay jürüm degen koy. Sese doktor işesin ba desem barma dep aytat deydi da kadim. Osunday bir toy bolup atkan koy. Kiyew ademe ana oturgan koy terlep tepşip. Sese ayeli kılkıldap koymapdı. Üy qaydayqış, üy qaydayqış dep. Sese kiyew aytat deydi, tırşı tırşı. Almakta üy bir adam somay dep. Mına jakında жақында бомждар Жапонияға жалым жасапты ғой. Ана плоский телевизорды шығарғанды қойыңдар, коробкасына сыймай атырық деп. Дым тісі жоқ, екі кемпір патрушка болған ғой, екі кемпір. Дым тісі жоқ. Екі кемпір патрушка бір стакан шемішкен алдай шақты екеуі. Сөйтсе патрушка сайдат дейді, не аламыз, тағы бір стакан аламыз ба деп. Шал шай ішіп отырған ғой, шал. Кемпірі бетіне айран жағып жа маска жасап та шалдың жанына келіп жатып атса шал айтады дейді атаңа нәлет ыдысқа құйып әкелмейсің ба деп онда солай болды бір апама шапалақ ұрдым ұрмайды ұрдым ұрмайды апам намысына тиіп қалып едім апам екі қолын жағып шапалақ ұрып қалып еді астынан пакет шашылып тұрған болды қазір мен айтамын сөйтсем 24 күн продуктісін сап қойып отыр екен ғой пакетке мына халқым сұраса айту керек әкімдер құсап жеп жеп кетіп қалмайды алматының бұрынғы әкімі храпунов айтты ғой баюдың екі ақ түрі бар деп бірінші баю керек екінші таю керек депті ғой біреудің үйіне ұры түскен ғой сөйтсе ұрының судырғысы бар екен сол үйді тонап жүріп талқапты ұры талқаған ғой қалтасында алтын тола үйдің егесі келіп қалыпты ана аузына қасық тығып жүріп зорға дегенде аманат қойған ғой ұрыны сөйтсе ұры айтады дейді қақ жүрсің сәл маған деп өліп кетесің деп қой екі жынды отырған ғой екі жынды сөйтсе екі жындының біреуі бүйтеп айнаға қарапты да ойбай мынау таныс қой ә депші мынаны қайдан көрдім деп сөйтсе екінші жынды берші мен көрейін депті да ей жынсың ба бұл мен ғой деп айтады біз өзі тамадалар тойға келіп көп сөйлейміз үйге барып ұйықтап алып сандырақтап тағы сөйлейміз ғой бір күн ұйықтап жатып үйде айсұлу айсұлу деп қоямын жа сөйтсем келіншегім тұр тұр жа айсұлу деген кім дейді да маған біреуге тос беріп жатырмын дей салдым барып енді қайтып